Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Математика пәні 4-ші сынып. Бөлім – теңдеу және теңсіздік өрнек. Ортақ тақырып – ғарышқа саяхат. Тақырыбы – пысықтау, есептің шығаруда санды және әріпті өрнектерді қолдану. 139-ші сабақ. Осы сабақта қол жеткізілетін оқу мақсаттары санды және әріпті өрнектерді түрлендіресің, айнымалысы бар орниктер құрауды және оларды есепті шығару үшін қолдануды үйренеміз. Құйрықты жұлдыз. Өте ұзын құйрығы бар мұз, газ және шаң массасы. Құйрығы шаң бөлшектерінен тұрады және оның ұзындығы миллиондаған километрге жетуі мүмкін. Ол күнге айтарлықтай жақындағанда шағылысып, жерге көрінуі мүмкін. Құйрықты жұлдыздардың күнді айналу орбитасы өте ұзақ. Сондықтан оларды жерге жақындағанда ғана көзбен көру мүмкін болады. Арман мен Әлияға көмек керек. Планета аралық кеңістіктен құлаған тастар мен теміртесектердің қалай аталатынын сендер білесіңдер ме? Білмесек, Арман мен Әлияға көмектесейік. 10,000 мен 250-дің бөлімдісі 40-қа тең. 560 мың мен 800-дің бөлімдісі 700-ге тең. 42 мың 6 мен 6-ның бөлімдісі 7001-ге тең. 42 мың 142 мен 2-ның бөлімдісі 21 мың 71-ге тең. 848 400 бен 2-нің бөлімдісі 424 200-ге тең. 175 500-дің бен 500-дің бөлімдісі 351-ге тең. 250 мен 8-дің көбейтіндісі 2000-ға тең. 1212 мен 4-тің көбейтіндісі 4848-ге тең. Балалар, біз Әлия мен Арманға планета кеңістік аралық тастардың жерге құлағанда қалай аталатынына көмектестік, метеорит деп аталады екен. Балалар, екінші тапсырмаға назар аударайық. Есепте 5210 азайту К қосылған 18122 мен 26-ның бөлімдісіне. Мұндағы К 854 және 3129. К-ның орнына 854 және 3129-ды қойып, орнекті шығарамыз. Әсі. А бөлінген жақша ішінде 25 көбейтілген 4, көбейту 3. Бұл жерде А-ның орнына 48 мыңды және 54 мыңды қойып, орнекті шығарамыз. Балалар, өзіміз отырып, шығарып көрейік. Бірге отырып, тексереміз. Балалар, үшінші тапсырмаға назар аударайық. Орнекті жаз, әріптерде берілген мәнді орнектерді есепке. Жұмышы С қорап әзірледі. Бұл жасалу керек қораптың 9-дан 1 бөлігін құрайды. Қанша қорап жасау керек? Мұндағы С 2900. Балалар, ендіше не істейміз бірінші? Дұрыс айтасындар. 9 көбейтілген С. Тең 9 көбейтілген С-ның орнына нешені қоямыз? Дұрыс айтасындар. 2900. Мәні нешеге тең болады? 226100-ге тең болады. Кәне шығарып көрейік. Жауабы 26100 қорап әзірлеу керек. Есеміз дұрыс па екен, балалар? Тексеріп көрейік. Жарайсыңдар, балалар, есепті дұрыс шығара білдік. Балалар,
Енді 4-ші тапсырмаға назар аударайық. Есепті амалдар бойынша шығар. Неше амалмен шықты? Автобекетте 1000 машина бар. Олардың 385-і жеңіл, ал қалғаны жүк машинелері. Жүк машинелерінің 5-тен 2 бөлігі техникалық байқауға жөнелтілді. Автобекеттегі неше жүк машинасы қалды? Есептерді шығару амалдары. Бірінші, несіміз балалар? Дұрыс айтасындар, бірінші жүк машинасын тауып аламыз. Ол үшін 1000-нан 385-ті азайтамыз. Қанша болады балалар? Дұрыс айтасындар, 615 болады. Екінші біз. Техникалық байқауға жөнелтілген машинелерді тауып алуымыз керек. Ол үшін 615-ті бөлеміз 5-тен 2-ге, яғни 615-ті бөлеміз 5-ке, 2-ге көбейтеміз. 615-ті 5-ке бөлсек, 123 қалады. 123 пен 2-нің көбейтіндісі 246, яғни техникалық байқауға жөнелтілді. Үшінші балалар, енді қалғанын табуымыз керек. Ол үшін біз 615-тен 246-ны азайтамыз. 615 пен 246-ның айырмасы 369-ға тең. Автобекетте 369 жүк машинесі қалды. Жарайсыңдар балалар, есепті түсінсек, өзіміз орнымызда отырып жазып аламыз. Балалар, 6-шы тапсырмаға қарайық. Өрнек бойынша есеп құрастыр және шығар деген екен. Шешуін жауабын табуымыз керек. 120 қосылған 65 пен 2-нің көбейтіндісіне. Ендіше балалар, есептің шартын құрап, өзіміз шығарып көрейік және бірге отырып тексерейік. Балалар, 6-шы тапсырманы шығарып болсақ, есеп құрастырып болсақ, оқиық. Қоймада 120 кг алма болды. Тағы да 65 кг-нан 2 жәшік алма келінді. Қоймадан қанша килограмм алма бар? Деп біз есеп құрастырдық. Енді шешуі 120 қосылған 65 пен 2-нің көбейтіндісі тең 250-ге. Жауабы қоймада 250 кг алма бар. Балалар, осы 6-шы есептің әсін және бысын орнымызда отырып шығарып көрейік. 7-ші тапсырма қарайық. Математика күнделікті өмірде. Ғарыш станциясында ғарышкерлер 4 ай бойы өсімдіктердің орбитада қалай тіршілік ететінін зерттеді. Олар бидайдың өскенін бақылап, ай сайын биіктігін жазып отырды. Бір айдан кейін оның биіктігі 16 сантиметр, 2 айдан кейін 24 сантиметр, 3 айдан соң 28 сантиметр болды. Егер өсу заңдылығы сақталатын болса, бидай 4 айдан кейін қанша сантиметрге өседі? Жауабы, бидай 4 айдан кейін қанша сантиметрге өсетінін табуымыз керек. Енді қанебалар ойласайық. Яғни 16, 2 айдан соң 16 қосу 8, 24, 24 қосу 4, қанша болады? 28, 28 қосу 2, 30. Ендіше балалар, 4 айдан кейін ол қанша сантиметр болады екен, өседі екен? Дұрыс айтасындар балалар, 30 сантиметрге өседі екен. Жауабын тексеріп көрейік балалар. Жарайсыңдар. Біз математика сабағын өте жақсы қатысып отырмыз. Сен зерттеушісің. Әрбір сандар тізбегіндегі заңдылықты анықтап, қалдырылған сандарды қой. Қане балалар, 1, 8, 11, 18. Қандай сан қалды? Дұрыс айтасыңдар. 21, 28, 31. Жарайсыңдар балалар, ары қарай осы заңдылыққа сүйене отырып, есепті өзіміз аяқтаймыз. Балалар,
Үйге тапсырма, номері 5-ші есеп, 37-ші бет. Бүгін сабақта не білдік, не үйрендік, не ұнады, қандай көңіл күйде болдыңдар балалар? Қай кезеңе қиындық туғызды? Келесі сабақта қай кезеңін қайталағанды қалар едіңдер? Қай кезеңінде сендер түсінбедіңдер балалар? Өзімізбен ой бөлісіп отырайық. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңдар балалар.